еліміздегі төтенше жағдай әркімге әртүрлі әсер етіп жатыр. Үйге қамалған жұрттың кол орталықтарға қоңырау шалуы да жиілей түскен. Қазір халыққа қызмет көрсету және айгөмек 109 бірыңғай байланыс орталығының мамандары күні-түні жұмыс істейді. Көбінің сұрағы әлеуметтік көмекке байланысты. 42500 теңгені алу үшін не істейміз? Тегін берілетін азық-түлікті қалай аламыз деп хабарласады екен. Тілшіміз Сәуле Алдамұрат қызы тарқатсын. Қазір кол орталықтарға халық көбіне қандай мәселемен хабарласады, біз оны білу үшін халыққа қызмет көрсету орталығының мамандарына келдік. Ал неге тұрғын үй кешеніндесіздер ғой, себебі қазір қызметкерлердің барлығы үйлерінде жұмыс істеп жатыр. Сақтық шараларын сақтаймыз. Қолғап бар, бетперде бар, кеттік. Бір минут қазірлік заңда жатыр. Динардың бір минутта уақыты жоқ, жұмысы үйде, хабарласатындар көп, күніне 200-дей қоңырау қабылдайды. Тұрғындардың көбі төтенше жағдай кезінде беріліп жатқан әлеуметтік көмекті алу үшін телефон соғады. ЭЦП алу үшін ЕГОВ сайтпен кісілерде БМГ регистрация болу керек. Біз ИИН телефонмен байланыстырамыз. Халық бізге видеозвонокпен звондайды, жеке куәлікпен ИИН айтады. Біз регистрацияны жасаймыз. Содан кейін халық ЕГОВ сайтпен ЭЦП ала береді. Қазір халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлерінің барлығы қашықтан жұмыс істеп жатыр. Мемлекеттік реестр бойынша 700-ге жуық қызмет болса, соның 80% үйден шықпай-ақ электронды жүйемен алуыңызға болады. Нұрсұлтан қаласы бойынша 256 халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері қашықтықта жұмысын атқарып отыр. Оның 212-сі телефон арқылы кеңес берсе, оның 30 аз қызметкері ЕГОВ арқылы электронды цифрлы қолтаңба өтімдерін растап отыр. Ал ай көмекте жағдай басқаша. Байланыс операторларының жұмысы бір жерде қыжығыж қайнап жатыр. Бұрын 30 қызметкер болған, қазір 53-ке арттырыпты. Себебі бұрын күніне 10 мыңдай қоңырау түссе, қазір 15 мыңнан артады дейді. 22 наурызға дейін қалада емделіп жаттым. Бірақ енді 25 наурызда мен емделіп шықтым. Мен Қарағанды қаласында тұрамын. Қалай шыға аламын деп. Біз оны керекті ақпаратты алып, оперативный штабқа жібереміз. Содан кейін олар блокпостқа хабарласып, оны жібереді. 3 жыл бұрын ашылған ай көмекке алғашқы жылы 1 миллион 400 мыңға жуық қоңырау түскен. Ал биыл 3 айдың өзінде 650 мыңдай қоңырау шалыныпты. Тұрғындар үйде отырбақ мәселесін шешуге үйреніп келеді дейді мамандар. Сәуле Алдамұратқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.